Келесі бізде Б тобының 6-шы есебіне келдік. Тұтас әлемнің кубтың толық бетінің ауданы 150 сантиметр квадрат. Осы кубтың массасы қандай дейді? Енді бізге бұл есеп оңай болып қалды деп ойлаймын. Куб оның қасиетін жаңа талдап айтып кеттік. 6 беті болады, иә? Сондықтан толық бетінің ауданы болғанда бір бетінің ауданын тауып алайық. S бір бетінің ауданы, ол S толық бетінің ауданын бөлесің 6-ға, иә? Сонда бізде толық бетінің ауданы қанша дейді? 150 сантиметр квадрат. 150-ді бөлемін 6-ға. Сантиметр квадратпен тұра берсін. 150-ді бөлемін 6-ға. 25 сантиметр квадрат бұл жаңағы бір беті. Бір беті дегеніміз оның шаршы. Иә? Оның барлық қабырғалары А-ға тең. Сондықтан енді біз бір қырының ұзындығын табу керек. Ол үшін 25 дегеніміз неше мен нешенің көбейтінші? 5 көбейтілген 5, 5-тің квадраты деген сөз ғой. Былайша айтқанда. Ондай болатын болса біз көлемді тауып алу оңай болып қалды. Яғни А-ның көбі тең болады бізде 5-тің кубы деген сөз ғой. Сонда ол 125, 5-ті өзінің ішіне көбейтесің, 125 сантиметр куб болады. Енді біз келесі мақсатымыз немене деді? Кубтың массасын анықтау. Кубтың массасын анықтау үшін оның тығыздығын көлемін қайтеміз көбейтеміз. Бізде тығыздық беріп тұр 2700 кг бөлінген метр куб болғандықтан, оны сантиметр, грамм бөлінген сантиметр кубпен алсайын, 1000-ға бөлесең 2.07 деп, осыны көбейтеміз 125-ке. 2.07-ні көбейтемін 125-ке менде шығады 337.5 грамм. Ондай болатын болса, біз осындай есептерді берген кезде кубтың қасиетін жақсы білуіміз керек.